Апа, қандай шағымдарыңыз бар? Қай жеріңіз ауырады? Басым ауырады. Қалай ауырады басыңыз? Басым алғашында біреу соққандай, не алған, инсульт алған сияқты болып, сөйтіп ауырды. Содан кейін системада басыма жара шықты, ұшық 7 тал. Содан бері қарай бір жыл болып қалды, басым жыбырлап, қышып. Қай жерлері, қолмен көрсетіңізші. Көз басымның тура ортасындағы точкадан бастап бір жағым тұтас жыбырлап, қышып ауырады. Содан көзімнің іші ауыратын болды. Бір жақ бетімнің асты, көзімнің астыңғы жағы и мұрнымның бір жағынан қышып ауырады, құрт жүрген. Көзіңіздің пленкасы. Содан көзіме пленка келеді да, қайтып сыдырып тастасам, көзім пленкасы кетіп қалады. Пленкасы кетеді. Қайтып қайтадан пайда болады. Қазір қалай сезініп тұрсыз, апа? Қазір әйбат сезініп тұрмын, кішкене ғана пленка келіп тұр. Суыққа шығып келдіңіз, жаңа тартып, қышып ауырған бәрі Қышыған қойды ма? Басылды, бірақ кішкене жыбырлап, алдыңғы жағы, көзімнің алдыңғы жағы жыбырлап тұр. Кішкене ғана. Кішкене ғана. Ал көзді айналдырғаны қойды? Айналдырғаны қойды. Мұрынға қарай бергені? Қойды. Басыңыздың қышығаны? Қойды. Ана желкеге қарай тартқаны? Қойды. Олар барлығы қойды, иә?